Окуучулар, сәлеметсиздерме? Балалар, өтүнүч билип жүрөмүнгө жазыласыздарбы? Осы каналга лайк басып, колдоп кетиңиздерчи. Дүнйө таным бул акыйкатты дүнйөгө жана ондагы адамдын алар орнуна, аны коршаган болмосуна жана өз-өзүнө катнашына деген көз караштар жүйөсү. Сонымен қатар, адамдардың өз осы көзқарастар арқылы қалыптасқан негізгі өмірлік ұстанымдары, наным-сенімдері, мақсат-мұраттары, таным мен қызмет принциптері, құндылық бағыттары. Дүниетаным қоғамдық және жеке адам санасының ұйытқысы болып табылады. Дүниетанымды қалыптастыру тек жеке тұлғаның ғана емес, сонымен қатар белгілі бір әлеуметтік топтың, қоғамдық топтың жетілуіне елеулі көрсеткіші. Дүниетанымның негізгі қызметтері: ақпаратты бейнелі қызметі, бағдарлы реттеуші, бағалау қызметі. Ақпаратты бейнелі қызметі қоршаған ортадағы оқиғалар мен құбылыстарды қабылдау тәсіліне және оның адам санасында бейнеленуіне байланысты. Дүниетаным призма рөлін атқарады, яғни барлық сыртқы әсерлер сыну арқылы өтеді. Бағдарлы реттеуші қызметі адамның тәртібі мен әрекет арқылы оның санасы мен көзқарасын және сенімін анықтауға байланысты болып келеді. Бағалау қызметі адамды қоршаған орта құбылыстарын, оның өз көзқарастары мен сенімдерін бағалаудан шығады, немесе басқаша айтқанда өз дүниетанымы болады. Дүниетаным түрлері бірнеше элементтер. Дүниетаным түрлеріне бірнеше элементтер тән: философиялық, ғылыми, саяси, адамгершілік, эстетикалық. Адамдар мен табиғатқа, жалпы құндылықтарға, моральдік ережелерге, жеке тұлғаның жалпы қатынасын білдіретін негізгі сенім, қалып, таным немесе қоғам мүшелерімен ортақ көзқарас қалыптастырып, қоршаған ортамен қатынас қалыптастырудағы негізгі өлшем. Ол адамның дүниені ақиқатпен теориялық және тәжірибелік жағынан бірлікте тану мақсатындағы рухани тәжірибелік әдіс. Дүниетаным – дүние және ондағы адам орны туралы тұтас көзқарас. Бірінші, мифологиялық, гректің аңыз сөзінен шыққан. Алғашқы қауым адамның өзін қоршаған ортаға дүниеге қатынасы. Дін, латынның религия, құдайшыл сөзінен шыққан, сенімге негізделген. Адам өмірі мен қоршаған дүниені басқаратын, жарататын құдіретті күштердің барын мойындайтын дүниетаным түрі. Философия, рационалдық пен жүйелікпен және қисындылықпен ерекшеленетін дүниетанымның жоғары түрі. Философия және дүниетаным. Дүниетаным адамның жалпылама жүйедегі дүниеге деген толық көзқарасы, түсіну, бағалау, ұғыну. Философия қоғам санасының рационалдық теориялық нысандарының адамның өмірге деген толық көзқарасын жасау үшін бағытталған және оның сондағы орны. Осы зерттеуден шығатын өзінің өмірін танымдық, этикалық, эстетикалық дүниеге қарым-қатынасы. Дүниетаным дегеніміз бұл ақиқатты дүниеге және ондағы адамның алар орнына, оны қоршаған болмысына және өз-өзіне қатынасына деген көзқарастар жүйесі. Сонымен қатар адамдардың осы көзқарастар арқылы қалыптасқан негізгі өмірлік ұстанымдары, наным-сенімдері, мақсат-мұраттары, таным мен қызмет принциптері, құндылық бағыттары. Дүниетаным қоғамдық және жеке адам санасының ұйытқысы болып табылады. Дүниетанымды қалыптастыру тек жеке тұлғаның ғана емес, сонымен қатар белгілі бір әлеуметтік топтың, қоғамдық топтың жетілуінің елеулі көрсеткіші. Дүниеге көзқарас, дүниетаным объективтік дүниеге, болмысқа, адамға және тіршілікке деген неғұрлым жинақталған, қорытылған бір тұтас көзқарастар мен қағидалар. Дүниеге көзқарас түрлері әдетте қарапайым, күнделікті өмірлік көзқарас, діни көзқарас,
философиялық дүниеге көзқарас. Дүниетаным түрлері: теология, философия, дін. Философиялық дүниетаным және дүниетанымның тарихи түрлері. Дүниетаным – дүние және ондағы адам орны туралы тұтас көзқарас. Тарих дамуында адамда дүниетанымның үш тарихи түрі қалыптасты. Мифология, дін, философия. Мифология – гректің аңыз сөзінен қоршаған дүние туралы реалды түсінікпен қатар фантастикалық қиялдың қосындысынан тұратын ежелгі қоғам дүниетанымы, қоғамдық сананың формасы. Философия дүниетанымы, этикалық дүниетаным, ұлы жыраудың философия ойларының өзегін құрайды. Адам, адамшылықтың басты қасиеттері, олардың мәні мен сипаты жоғары имандылық деңгейінде қарастырылған. Поэтикалық формамен берілген этикалық ұғымдар, түсініктер, қағидалар, шығыс өркениетіне тән ерекшеліктермен сабақтастық тауып, адамгершіліктің алуан қырлы болмысын айқындайды. Абай ұстанымы, әлемдік дүниетаным, мұсылмандық рухани этикалық ұстаным, қазақи дәстүрлі көзқарастар, қазақтың болашағынан күдер үзбеу болған. Дүниетаным жүйесі мен өмір салты ретіндегі діннің рөлі. Бүгінгі таңда түрлі конфессиялар өкілдерінің бейбіт қатар өмір сүруі және өзара тиімді қарым-қатынас жасау үшін елімізде қолайлы жағдайлар жасалған. Сонымен қатар қазақстандықтағы конфессия аралық қатынастар басқа елдер үшін үлгі болып табылады. Алайда кейбір дінге сенушілер агрессия мен діни радикализмнің қауіпті формаларына бой алдырып, азаматтардың қауіпсіздігі мен мемлекеттің тұрақтылығына қауіп төндіруде. Дүние, өмір, тіршілік, таным, дүниені, өмірді танып білу қабілеттілігі, дүние таным, шындыққа қатынасын анықтайтын қағидаттар мен көзқарастар, пайымдаулар жиынтығы. Пайым адамның ой өрісіне тән ұғым түсінік, бір нәрсенің жөн жобасы. Дүние таным дегеніміз әлем және ондағы адамның орны туралы көзқарастар жиынтығы. Философия дүниетанымның әлеуметтік тарихи түрі. Дүниетанымның тарихи үш түрі бар: мифологиялық, діни, философиялық. Дүниетанымның алғашқы тарихи түрі мифологиялық. Оның негізгі грекше мифос аңыз, ертегі аңызға айналған құдайлар, батырлар туралы хикаялар. Әйгілі мифтер Грецияда туған: Органовтар, Олимп құдайлары, Гераклдың 12 жорығы, Прометей туралы мифтер. Мифологиялық көзқарас – дүниеге деген сезімдік көзқарас. Ол дүниетанымдық сұрақтарды құдайлар, рухтар және батырлармен байланыстыра отыра суреттеуден байқалады. Және бақытты өмірге, аурудан, жоқшылықтан, сәтсіздіктерден қорғануға деген мақсаттармен тығыз байланысты. Дүниетаным негізі дін, мазмұны тәңірге ессіз табыну, яғни санадан тыс күштермен белгілі қарым-қатынас орнатып, әдет құрып жүйесі. Діннің үш әлемдік түрі бар: буддизм біздің заманымыздан дейін 6-шы ғасыр, христиандық 1-ші ғасыр, ислам 7-ші ғасыр. Діни сенімнің түрлері: фетишизм киелі деп танылатын затқа табыну, тотемизм адамдардың шығу тегін жануарлармен, өсімдіктермен байланыстыру, анимизм жан бар деп сену, аруаққа сыйыну, магия сиқырлау, алдау, арбау. Философиялық дүниетаным сенімге емес, ақыл мен ғылымға сүйеніп, қоғамның, адам санасының және танымның дамуына жалпы заңдылықтарын зерттейді. Яғни ол әлеуметтік теориялық білім және дүниеге көзқарас ретінде пайда болды. Біліп жүремге жазыламыз.